TP-Link компаниясымен танысып көрейік. TP-Link бұл Қытайдың компаниясы, желілік жабдықтармен ақылды үй өнімдерін шығарады. Компания 1996 жылы Шэньчжэнь қаласында құрылды. TP-Link'тің негізгі штаб-пәтері Шэньчжэнь қаласы Наньшэн ауданында орналасқан. Сонымен қатар ақштың Калифорния штаты Ирвайн қаласында кішігірім штаб-пәтері бар депті. Компания әлем бойынша еншілес кәсіпорындар жұмыс істейді және бірнеше брендтерге ел кетеді. Соның ішінде мына брендтер Deco, Tapo, Omada, VIG, Agent, Casa Smart, Mercury, осының бәрі TP-Link компаниясының брендтері болып саналады, құрылғылары. Енді TP-Link бұл бүкіл әлем бойынша сенімді және жоғары өнімді желілік құрылғылармен ақылды үй өнімдерін шығаратын компания жаңа айтыпты. Соның ішінде ең үздік мысалы Wi-Fi құрылғыларын жеткізуші ретінде тұрақты түрде бағаланады дейді. Компания жылдам әрі сенімді байланыс арқылы адамдардың өмірін жақсартады, инновациялық өнімдерді ұсынуға міндеттелген. Бұл компания әрине біздің Қазақстан Республикасында көптеп кездеседі. Бұл компанияның өнімдері міне мынандай смарт жаңағы Wi-Fi роутерлер, қосымша сақтау құрылғылары, мынау Wi-Fi access point-тар мысалы, және олар әлем бойынша 170-тен астам мемлекетте тараған депті. Соның ішінде Wi-Fi құрылғылары, Wi-Fi сымсыз байланыс құрылғылары өте жоғары сапалы деп жазған екен. Ал Omada бұл бизнеске арналған желілік шешімдер. TP-Link компаниясы, мына бұрын қарапайымдау болатын, бірақ әрине дамып, қазіргі таңда өте жоғары деңгейлі мынандай 10 гигабит Ethernet порттық свитчтер, роутерлер шығарады. Сонымен қатар access point-тар, оларды басқару өте жақсы. Яғни user интерфейстері бір жағынан қолданушыларға өте жеңіл, оңай, барлығы көзбен көрініп тұрады. Ол жерде тек қана тінтуірдің көмегімен керекті функцияларды басамыз және активация жасап, тез оңай іске қосуға мүмкіндік береді. Мына жерде жазылғандай, біздің жаңағы гетвейлер, TP-Link компаниясының гетвейлері 10 гигабит Ethernet порттарымен жұмыс жасайды дейді. Сонымен қатар оптикалық fiber channel, оптикалық каналдар, кабельдердің көмегімен де біздің коммутаторлар, қосқыштар бар дейді. Жаңағы орталықтандырған core серверлер, network attached storage, сақтау құрылғылары бар деген екен. Бұл коммутаторлар 10 гигабит дегені, яғни ақпаратты тез жұмыс алмасуға мүмкіндік береді, интернет жылдамдығы жоғары болады, құрылғылармен байланыс жылдам іске асады. Сонымен қатар мысалы бақылау құрылғыларын қосатын болсаңыз, ол жердегі трафик жоғары деңгейде және сапасы өте жоғары деңгейде болады. Wi-Fi кіру нүктелері бұл компанияның да жаңағыдай соңғы нұсқасы 7-ші Wi-Fi деңгейін қарастырады. Ол жердегі жұмыс жасайтын гигагерц жылдамдығы жаңағы 2,5 гигагерц, сонымен қатар 5G-де жұмыс жасайды. Мына жерде міне мысал ретінде бір gateway роутері шлюзі мысалға келтірілген екен. Бірнеше көріп отырғандарыңыздай, бұл жерде SFP оптикалық порттар бар, сонымен қатар қарапайым Ethernet порттары бар, өте жоғары жылдамдықта жұмыс жасайтын, басқаруға арналған USB порттарын көреміз. Бұл құрылғының ішінде әрине түсінікті, оның өзінің жеке жоғары деңгейдегі процессоры болады. Жаңағы SFP порттары, жаңа 10 гигабиттік WAN порттары, USB порттары, жоғары өткізу қабілеті, сонымен қатар ұзақтан кіруге мүмкіндік беретін жаңа офисқа VPN конфигурацияларын жасауға болады. Соның ішіндегі ең танымал протоколдар SSL, IPsec, PPTP, одан кейін L2TP, VPN, OpenVPN, WireGuard барлығымен жұмыс жасайды. Бұның қауіпсіздік жаңағы желінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету жоғары деңгейде болады. Сонымен қатар қосарланған резервті қуат депті. Бұл жерде 2 блок питания болады. Біреуі істен шықса, әрине екіншісі жұмысын жалғастырып, өте жоғары деңгейде жұмыс жасауға мүмкіндік береді. Тағы да жаңағыдай терең қарастырылған екен. Сонымен қатар жаңағы жоғары деңгейдегі қауіпсіз VPN байланысын ұйымдастыруға мүмкіндік береді. Енді былай жасайық, мына жерде жаңа Synology компаниясымен танысқан болатынбыз. Енді біз осыны жауып, TP-Link компаниясының ресми сайтына барып көрейік. Қараңыздар, мысалы TP-Link компаниясына келетін болсақ, бұл жерде бизнеске арналған шешімдері. Міне Omada деген компания, жаңағы бренді, осы бизнеске арналған сымсыз құрылғылар, коммутаторлар, Wi-Fi роутер, гетвейлер, контроллерлер, Wi-Fi құрылғыларды басқаруға беретін, мүмкіндік беретін контроллерге мүмкіндік береді. Ал Omada Pro дегені бұл тағы да жоғары деңгейдегі кәсіпорындарға арналған
Intelligent Cloud Solutions деген екен, бұлтпен жұмыс жасайтын, ұзақтан басқаруға мүмкіндік беретін құрылғылары. Сонымен қатар Vesta деген бренді бар, жаңа айтып кеткендей VIG, басқарылмайтын қарапайым свичтер, басқа да құрылғылар. Енді бұның кез келгенін ашып танысып көруге болады. Мысалы, сымсыз құрылғыларын көрейік, одан кейін свичтерін көрейік, гетвейлерін көрейік, контроллерін де көрейік, жай бір шолу жасап көрейік. Мысалы, бұл жердегі жоғары деңгейдегі бизнеске арналған Wi-Fi шешімдері, мынау мысалы жаңағы жоғарыға стена, потолокқа ілінетін кәдімгі Wi-Fi access поинттары. Соның ішінде Wi-Fi 7 соңғы нұсқасы болып саналады. Бұл өте жоғары жаңағы 1 гигабит секунд ақпарат алмасуға мүмкіндік беретін access поинттары. Ал мынау енді осыны ары қарай таратуға мүмкіндік беретін адаптерлері болу керек. Міне мынандай, одан кейін басқа да түрлерін, модельдерін көреміз. Мына жерде жазылғандай, міне мысалы оны потолокқа жалғауға болады, немесе кәдімгі стена дуалға жалғайтыны, немесе қарапайым жұмыс үстеліне қоюға да мүмкіндік береді. Сонымен қатар бұл компанияның өнімдерін сыртқа қоюға мүмкіндік беретін жаңағы Wi-Fi шешімдері бар. Wireless Bridge, жаңағыдай Wi-Fi тарату аумағын кеңейтуге арналған құрылғылары, немесе интернет провайдерлерге арналған GPON шешімдерінде көреміз. Енді бұны қараңыз, мына жерде жазылғандай, оларды орнату және де басқару өте оңайға іске асады. Мысалы, міне мынандай қарапайым интерфейстер, сол жерде ақпарат алмасу жылдамдығын оңай көре аламыз. Сонымен қатар мына жерде кейбір қосымша настройкалар, мысалы VLAN жасау керек болса, немесе DHCP, DNS настройкалары, кәдімгі жергілікті желінің настройкасы, Wi-Fi-дың жаңағы құпия сөзі, бірнеше Wi-Fi-ды біріктіру мәселесі қарастырылады. Яғни сізде бизнес жаңағы сіздің тарату аумағы кең болатын болса, ол жерде 2-3 аппарат қойылады, оның барлығын бір ғана интерфейстен басқарамыз. Ол жердегі Wi-Fi-дың аты біреу ғана болады, кіретін пароль де біреу ғана болады, және сіздің қолданушыларыңыз телефонмен кірген кезде, мысалы, олар басқа аумаққа жылжитын болса, бір-бірінің арасында автоматты түрде ауысып кетеді. Оны роуминг деп айтып жатады. Яғни бесшовный Wi-Fi, барлығы біріктірілген Wi-Fi, ол жерде қолданушылар мүлдем байқамайды ауысып жатқанын. Ол жерде автоматты түрде ауысады, аты, паролі барлығы бірдей болады, және қолданушы бір Wi-Fi-да жаңағы өте жоғары жылдамдықта ақпаратқа қол жеткізуге мүмкіндік алады. Енді мына жерде әртүрлі жағдайға арналған access поинттардың мысалы келтірілген екен. Жаңа айтып кеткендей, қай жерге орнататыныңызға байланысты әртүрлі түрлері берілген. Сонымен қайтар, мына жерде кең қойылатын сұрақтарға рұқсат берген екен. OMADA деген не? Бұл OMADA деген жаңа айтып кеткендей бизнеске арналған көптеген шешімдерді мүмкіндік беретін жаңа желілік құрылғыларды қамтамасыз етеді. Жаңа айтқан қосқыштар, switch коммутатор, роутерлер, ұзақтан басқаруға мүмкіндік беретін cloud access, сонымен қатар ұзақ деңгейге жаңағыдай мысалы ғимараттардың арасында да ақпарат алмасуға мүмкіндік беретін access поинттар. Енді не үшін мен OMADA-ның access поинттарын таңдауым керек деген сұрақ туындайтын болса, мына жерде жазылып кеткен екен. Бұл жерде бірнеше жылға кепілдік беріледі, гарантия, одан кейін ол жоғары деңгейде жұмыс жасайтын Wi-Fi-лар. Ол жерде жоғары деңгейдегі тағы да аппараттық бағдарламалық жабдықтамасы бар, оның функциялары өте керемет дейді. Одан кейін бұл access поинттардың қайсысы мен үшін жақсы деген сұрақ туындайтын болса, қай жерге орнатуыңызға байланысты таңдайсыз. Сіз мысалы ғимаратыңыз өте үлкен болып, барлығын жоғары потолокқа орнатқыңыз келсе, онда бірнешеуін потолокқа орнатуға болады, немесе кейбіреуін стенаға жаңағыдай стенаға қоюға болады. Сыртқа орнату керек болса, онда сыртқы далаға, ауа райына төзімді, ыстыққа, суыққа төзімді құралдарды таңдауға болады. Мен қанша access point керек деген болса, мына жерде суреті келтірілген болу керек. Мысалы, Wi-Fi Design Center дейді. Осы жерде кейбір жаңағы дизайн жасау, қанша құрылғыны қалай орнатамын дегенге мысалы сұраққа жауап береді. Мысалы, қараңыз, мына жерде ғимарат мысал ретінде келтірілген. Бұл жерде мына жерде conference room, одан кейін жұмысшылар жасайтын бөлмелер. Сол жерде мысалы қараңыз, мысалы мынаны потолокқа қоятын нұсқасы, одан кейін кеңейтетін, ары қарай дамытатын нұсқалары мына жерде келтірілген екен. Одан кейін мына жерде 2-4 ГГц-тің таратуы, одан кейін 5 ГГц-ге ауысатын болсақ, мысалы, ол сәйкес түрде ауысу керек. Яғни осы жерге мысалы суретті енгізесіз, одан кейін оның тарату, қамту аймағы мысалы симуляция жасалып көрсетілуі мүмкін.
мына жерде біз еш нәрсе өзгертпедім, симуляция жасай сал дедім, қазір бір нәрсе жасауы мүмкін. Міне тарату аумағы қараңыз, мына жерде көрсетіп тұрғандай, мына жерге орнатылғаннан кейін ол мына жақтарда өте жақсы қамтып тұр дейді. Ары қарай кеңейтетін бір құрылғы қойса, ол сол бөлмені толықтай қамтиды. Одан кейін тағы біреуін орнататын болса, міне мысалы мынау жан жаққа тарамайды, керісінше бұл тікелей тарайды. Ал мынау жан жағына тарайтын көреміз. Ал мына құрылғы міне мынандай тіпті мына жағы сыртқа шығып кеткен байқаймыз. Мына есік енді кішкене ашық терезе бір нәрсе болса, сол жерден де тарайды дегені. Осылай тарату аймағын көрсетеді. Тағы не сұрақ қойылатын болса, мына жерде жауап берілген екен. Мысалы Wi-Fi mesh деген не? Жаңа айтып кеткендей, бесшовный Wi-Fi дейді. Бұл жерде Wi-Fi-дың атауы, паролі барлығы бірдей болады. Ол жерде қолданушылар ауысқанын байқамайды. Өте жоғары жылдамдықта тез ауысып кетеді. Және мысалы видеоконференция немесе басқа да бір онлайн стрим бір нәрсе болып жатса, ол жердегі ақпарат жаңағыдай үзіліс болмайды. Енді омаданың жаңағы свичтеріне, коммутаторларына келетін болсақ, бұларда жоғары деңгейдегі бірнеше 48 мысалы порттық 10 гигабит секундтық жылдамдықта жұмыс жасайтын свичтерді көреміз. Соның ішінде сізге сәйкес келетін идеалды керемет коммутаторды таңдаңыз дейді. Мысалы aggregation деңгейінде ме, немесе access point деңгейінде ме, access pro ма, немесе access plus па дейді. Соның ішінде жаңағыдай ақпараттарды жүктеу, оны тарату жылдамдығы мысалы 10 гигабит секунд немесе 2,5 гигабит секунд, 1 гигабит секунд жылдамдықта жұмыс жасайтын свичтер бар. Сонымен қатар олардағы жаңағы PoE кейбір аппараттарды қоректендіру, мысалы телефон немесе IP камера, соларды қоректендіруге мүмкіндік беретін функциялары керек пе дейді. PoE-ның жаңағы мүмкіндіктері қанша ватт болатыны, 500 ватт, 750 ватт, тағы да қосымша функциялары, мысалы осы коммутаторда DHCP, DNS, DHCP Relay деген функция керек пе. Осындай жаңағы свичтің атқаратын барлық жалпы функциялары қарастырылған бар ол жерде. Сонымен қатар бұл жерде бизнеске арналған gateway-лер, шлюздерді көреміз. Бұлар Wi-Fi роутерлер десек болады, роутер десек те болады. Бұлар жаңағы интернетке шығуға мүмкіндік береді. Бизнестегі жаңағы орталарға оларды тағы да басқару өте оңай болады. Оның қолдану сценарийіне байланысты бірнеше түрін таңдасаңыз болады. Мысалы кішігірім бренч офис болса, ол жерге жаңағыдай мынандай Wi-Fi-ды да тарататын, локальды сетті де қосуға мүмкіндік беретін, барлығы біреуіне біріктірілген нұсқасын таңдасақ болады. Интернет қосуға мүмкіндік береді, ол жердегі қауіпсіздікті де қамтамасыз етеді. Мына жерде мысалы тек қана сымды байланысты қамтамасыз ететін нұсқалар да бар. TP-Link компаниясы осылай жоғары деңгейде дамып жатыр. Жаңағы бизнеске арналатын нұсқалары. Сол жерде кейбір архитектураларды құрастыру үшін мысалы cloud-based hardware, software программаларын жарнамалаған екен. Бұл жерде айтқым келетіні, мысалы TP-Link компаниясының шешімдері дегенге келетін болсақ, solutions, сол жерде кейбір сценарийлер тіпті бірден қарастырылған. Мысалы сіз отельде Wi-Fi-ды қалай орналастыруыңыз мүмкін. Мыналарды жаба салайын, ары қарай қазір қарастырамыз. Міне мысалы осындай үлкен ғимаратта Wi-Fi-ды қалай орналастыру жағдайы. Ол сізге қандай құрылғылар қажет болуы мүмкін. Мысалы switch, gateway-ді орнатасыз, одан кейін бірнеше access point-тар, соның ішінде сыртта орнатылатын, іште орнатылатын және жоғары потолокта орнатылатын access point-тар. Мысалы дизайны мысалы ретінде келтірілген. Сондай кішігірім мысалы small орта бизнеске арналған мысалы нұсқасын көрейік, одан кейін warehouse деген нұсқасын көрейік. Мысалы бұл жерде кішігірім бизнесте сіздің офисіңізде мысалы 50-120 қолданушы жұмыс жасайтын болса, ол жердегі камераларды бірден қосу қарастырылған, Wi-Fi точкаларды доступа, одан кейін gateway мен жаңағы свичтер және олардың тіпті модельдерді қарастырылған. Мына жердегі барлық қосымша функциялары қарастырылған. Жаңа айтып кеткендей бесшовный Wi-Fi, roaming функциясы, одан кейін ол жердегі барлық жаңағы қажетті VLAN, quality of service, DHCP функциялары, access control листтер, жаңағы PoE-ның тарату жылдамдығы және оның қашықтығы, VPN функциялары, 4G, 5G, multi-WAN, жаңағы бірнеше интернетке шығу немесе WAN функцияларын қамтамасыз ету мүмкіндігі, қолданушылардың ұзақтан қол жеткізуін басқару, DHCP reservation деген екен. Бұның барлығы жаңағы свичтердің, коммутаторлардың осындай функциялары, spanning tree protocol, LDAP authentication,
қолжетімділік жоғары деңгейдегі, мысалы стекинг деп аталынатын функциясы барлығы қарастырылған, және мысалы қалай ұйымдастырылады. Мына жерде бір firewall болуы мүмкін, сіздің интернет провайдерден офисқа бір кабель келеді, ол біздің жаңағы омада гетвейге қосылады. Firewallдан кейін жаңағы желательно дейміз, firewall бірінші болып барлық қауіпсіздікті қамтамасыз етеді, одан кейін омада гетвей, және бұл жерде қосымша тағы да бір switch болуы мүмкін, немесе қажет болмаса бірден осы access деңгейіндегі switchті қосамыз. Осы switchке біздің барлық ішкі құрылғылар қосылады. Біздің қолданушылар, принтерлер, мобильді құрылғылар, access поинттар, телефондар, Wi-Fi камералар, кабельді камералар, немесе басқа да құрылғылардың барлығы қосады. Сол жерде мысалы модельдер де жазылып кеткен сізге ұсынатын. Соның ішінде мысалы VPN Gateway-дің қай нұсқасы екені, switch-тің қай нұсқасын таңдасаңыз болады, офистің көлеміне қалай, санына байланысты жұмысшылардың, және ұсынылатын ең жоғары деңгейдегі шешімдер, мысалы мынау ең соңғы Wi-Fi 7 access поинттары, оның моделі EIP 773 дейді. Енді мысал ретінде осы бір gateway-ін қарап кететін болсақ, ER8411-ді көреміз. Бұл gateway не береді бізге? Жоғары деңгейдегі интернет байланысы, одан кейін ішкі байланыс мүмкіндігі. Және ол жердегі жоғары деңгейдегі қауіпсіздік, сонымен қатар ұзақтан кіру VPN протоколдары, жаңа айтып кеткендей жоғары деңгейдегі протоколдар. Осылай TP-Link фирмасы бұл қазіргі таңда жоғары деңгейдегі осы шағын және орта бизнеске арналған кереметтей продуктілер шығаратын компания. Және әрине бұл компанияның бір айырмашылығы түсінікті, ол қолжетімділігі, бағасының қолжетімділігі. Сондықтан TP-Link компаниясымен танысу үшін біз жайында одан кейін TP-Link логотипін басыңыз және компаниямен танысыңыз. Және де компанияның жеке сайтына келсеңіз, көптеген жақсы шешімдер ұсынылған. Бұны қазақ тілінде тағы да тез аударып алуға мүмкіндік бар.